Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымын жаһандық экономикалық платформаға айналдыруымыз керек. Мемлекет басшысы Самарқандта өткен 22-ші саммитте осындай бастама көтерді. Сондай-ақ экстремизм, терроризм, сепаратизм секілді үш зұлымдыққа қарсы күрес, мемлекеттердің егемендігі мен территориялық тұтастығын қорғау, ішкі істерге араласпау сынды жарғылық қағидаттардың өзектілігін айтты. Талғатбек Әбдіқожа тарқатады. Самарқанда сансыз бап, отырарда арыстан бап. Бабаларымыз осылай деп жыр дастанға қосқан тарихи шаһарда бүгін тарихи шешімдер қабылданды. Жер бетіндегі адамның жартысын қамтитын Шанхай сегіздігінің 21-ші саммитін өткізу үшін ала тақиялы ағайын жазық далаға жаңа қала салған. Негізгі нысанның бірі менің ту сыртындағы мына конгресс орталық. Президенттер дәл осы жерде бас қосып мүддесіне шығатын бастамаларды көтерді. Ұйымға мүше 8 мемлекеттің басшылары 3 жылдан бері толық құрамда 100-100 кездеспеген еді. Самарқандтағы саммитке барлығы түгел келді. Бұған қоса ұйыммен ынтымақтастық орнатқан 6 елдің президенті қатысты. Мәртебелі меймандарды Шавкат Мирзиёев конгресс орталықта қарсы алды. Көптен бері бірін-бірі көрмеген президенттер аз уақытта амандық саулық сұрап шағын құрамдағы жиынға кірісті. Яғни ұйымға толық мүше 8 мемлекеттің басшысы оңаша отырып кеңесті. Кейін жұмысты кең құрамда жалғастырды. Биыл ұйымға төраға ретінде өзбек президенті сөз алып, жыл бойында атқарылған жұмыстарды баяндады. Период своего председательства в ШОС. Өзбекстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық ету барысында практикалық ынтымақтастықты жандандыруға, әлеуеті мен халықаралық беделін нығайтуға күш салды. Қауіпсіздікті қамтамасыз етумен қатар сауда-экономикалық және гуманитарлық ынтымақтастыққа баса назар аударылды. Пандемия салдарына қарамастан жоспарымызды толық жүзеге асыра алдық. 80 ірі шараны ұйымдастырып, 40-тан астам маңызды құжатты бекіттік. Шанхай ынтымақтастық ұйымы алып құрылым. Оған әлемдегі ішкі жалпы өнімнің 1/4 тиесілі, яғни 23 триллион доллардан асады. Табиғи байлықта кем емес. Осыны ескерген президент Шанхай ынтымақтастық ұйымын жаһандық экономикалық платформаға айналдыруымыз керек деді. Тауарлардың, капиталдың көрсетілетін қызметтер мен технологиялардың еркін айналымына кезең-кезеңмен көшу үшін Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы экономикалық ынтымақтастықты түрлі формада дамытуды қолдаймыз. Ұйым кеңістігіндегі өсімнің қозғаушы күші. Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында ауқымды экономикалық жобаларды жүзеге асыру. Біздің алдымызда ұйымның жобалық қызметін тиісті қаржыландыруды қамтамасыз ету мәселесі тұр. Ол үшін бізге барлық қажетті экономикалық тетіктер, әзірленген стратегиялар, өзара іс-қимылдың егжей-тегжейлі бағдарламалары мен жоспарлары бар. Енді соларды жүзеге асыру ғана қалады. Бұл бағытта алғашқы қадамдар жасалды. Соның бірі ретінде елдердің тиімді экономикалық және көлік дәліздерін дамыту жөніндегі ынтымақтастық тұжырымдамасының қабылдануы. Бұл Еуразия құрлығында көлік транзитін дамытуға мүмкіндік береді. Речь идет о железнодорожных перевозках. Әңгіме Қытай-Еуропа бағыты және Транскаспий халықаралық көлік бағыты бойынша теміржол тасымалы. Сондай-ақ Қазақстан мен Қытай шекарасында 3-ші теміржол өткелінің құрылысын салу жоспары туралы болып отыр. Осыған орай серіктестерді жаңа мүмкіндіктерді пайдалануға шақырамын. Әрі Шығыс Азиядан парс елдеріне ең қысқа жол саналатын Қазақстан, Түркменстан, Иран теміржолының әлеуеті зор. Әрине даму үшін ортақ мүдде мен тұрақтылық керек. Биік мінберден бұл жайлы қанша айтылса да бір-біріне қырын қарап отырған мемлекеттер бар. Сондықтан әскери салада да ынтымақтастық артады. Өйткені экстремизм, терроризм мен сепаратизм секілді үш зұлымдық тұтас өңірге қауіп. Ресей, Украина, Қырғызстан, Тәжікстан, Армения, Әзербайжан арасындағы қақтығыстар ұйымның алға жылжуына кедергі келтіріп тұр. Аталған өзекті салада бірлесе қызмет етуді көздейтін бұрын қабылданған құжаттарды іске асыруды жалғастыру қажет. Сондықтан қорғаныс ведомстволары мен арнайы қызметтер арасында әскери-саяси ынтымақтастықты арттыруды ұсынамын. Ұйымға мүше мемлекеттер әлемдегі ең ірі ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруші әрі экспорттаушы саналады. Ірі державалар арасындағы текетірес пен санкциялар олардың тасымалына тұсау салып тұр. Сондықтан көлік транзиті саласының мүмкіндігін арттырып, сауданы ынталандыру керек. Энергетикалық ресурстарды да ұтымды пайдалану маңызды. Государство ШОС. Мемлекеттеріміздің халықаралық азық-түлік өндірісі мен жеткізу тізбегінің үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуге қатысуы әлемдік азық-түлік нарығындағы тұрақтылықты сақтауға көмектеседі. Сондай-ақ су ресурстарын игеру мен ұтымды пайдалануға көбірек көңіл бөлу қажет. Шанхай ынтымақтастық ұйымының энергетикалық стратегиясын бірлесіп әзірлеу жаһандық және өңірлік энергетикалық тепе-теңдікті қамтамасыз етуге ықпал етеді. Біз сондай-ақ жаңартылған энергия көздері саласындағы ынтымақтастық бағдарламасын қабылдауды өзекті деп санаймыз.
Саммит соңында көлік транзит, жасыл экономика, кибер қауіпсіздік, сауда саттықты арттыру секілді мақсаттарда 40-тан астам құжатқа қол қойылды. Самарқат декларациясы қабылданды. Сондай-ақ Сауд Арабиясы, Египет, Катар елдеріне диалог бойынша серіктес мәртебесі берілді. Ал Беларусь Республикасы ұйым құрамына кіруді бастады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының құрамы тұрақты түрде кеңейіп келеді. Әу баста Шанхай бестігі ретінде құрылған бірлестік қазір алып сегіздікке айналды. Саммит барысында Иран Ислам Республикасын мүшелікке қабылдау бойынша меморандумға қол қойылды. Осылайша Өзбекстан ұйымға төрағалығын аяқтап, бұл мандатты Үндістанға тапсырды. Талғатбек Абдықожа, Айдос Меделбеков, Бақытбек Нұртаев, Хабар 24. Самарқан саммит аясында Қасым Жомарт Тоқаев Пәкістан премьер-министрі Шахбаз Шарифпен кездесу өткізді. Мемлекет басшысы Шахбаз Шарифке таяуда Пәкістанда болған жойқын су тасқыны салдарынан көптеген адамның қаза болуына және оның елге айтарлықтай зардабын тигізуіне байланысты тағы да көңіл айтты. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев екі мемлекет берік серіктестікпен мазмұнды саяси диалог орнатып, сауда-экономикалық және көлік-логистикалық байланыстарды нығайту үшін белсенді жұмыс істеп жатқанына тоқталды. Өз кезегінде Шахбаз Шариф қиын-қыстау жағдайда еліне қолдау көрсеткені үшін Қазақстан президентіне зор ризашылығын білдірді. Сонымен қатар кездесуде өңірлік қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері көтерілді. Қазақстан президенті Иранның Шанхай ынтымақтастық ұйымына толыққанды мүше болуға деген ниетін құптайды. Саммит аясында Иран Ислам Республикасының президентімен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Сондай-ақ екі елдің көлік транзит дәлізінің табысты дамып келе жатқанына көңіл толатынын айтты. Қазақстан тарапы қысқа мерзімде Иранға тасымалдайтын тауарлар тізімін әзірлеген. Ол елде өз тауарларының тізімін қарастыруға дайын. Бұл екі жақты сауда айналымын 3 миллиард долларға жеткізеді. Иран президенті ынтымақтастықты нығайтуға ниетті. Кездесу соңында мемлекет басшысы Ибрахим Райсиді елімізге қарымта сапармен келуге шақырды. Парламент елордаға Астана атауын қайтаруды қолдап дауыс берді. Депутаттар тиісті бастама жұртшылықтың талап тілегін ескере отырып қабылданғанын айтты. Сонымен қатар президент пен конституциялық сот судьяларының өкілеттік мерзімін ұзартуды мақұлдады. Заң жобасы 5 бапқа өзгерістер енгізуді және 1 баппен толықтыруды көздейді. Елорда атауын өзгерту туралы ұсынысты депутаттар осыдан 2 апта бұрын айтқан еді. Міне, көп замай конституциялық өзгерістерді бірауыздан мақұлдады. Әдетте ата заңға түзетулер енгізу мәселесі жалпы халықтық референдумға шығарылады, немесе осылай қос палатаның бірлескен отырысында қаралады. Басқосуға үкімет мүшелері тайлы тұяқ қалмай түгел келді. Депутаттардың да басым бөлігі қатысты. Өйткені егеменді елдің басты құжатына енгізілетін өзгерістер қаралды. Соның бірі елорданың бұрынғы атауы Астананы кері қайтару. Уақыттың талабына сай біз қазір осы шешімге келіп жеттік. Тіпті бұл шешім бір күннің шешімі емес. Астана атауының өзі ол халықаралық брендке айналған атау деп қабылдануымыз керек. Депутаттар аралағандағы халықтың талабы болды. Осындай бұрынғы Астана қаласының бұрынғы есімін қайтару мәселесі. Конституциядағы тағы бір өзгеріс президент мандатына қатысты. Өкілеттік мерзімін қайта сайлану құқығынсыз 5-тен 7 жылға дейін ұзартуды депутаттар қолдады. Басысы президенттің өкілеттік мерзімімен сайлану құқығын осыдан кейін өзгертуге болмайды. Бұл қағида конституцияда тайға таңба басқандай жазылады. Келесі президент өз мандатын мерзімін неше рет сайлануға мүмкіндігі болатынын өзгерте алмайды енді. Бұл енді өзгерусіз қалатын нормалар. Бізде қоғамдық мәдениет қалыптасатын болса, саяси мәдениет қалыптасатын болса, азаматтар бір президентті бір-ақ рет көруге үйрететін болсақ, бір президентке екінші мүмкіндік бермейтін болатын болсақ, менің ойымша оған қоғам өзі арпалысады және оған жол бермейді деп ойлаймын. Келер жылы конституциялық сот жұмысын бастайды. Ондағы судьяларда бір рет қана сайлану құқын иеленеді, бірақ өкілеттік мерзімі 8 жыл. Яғни судьяларды тағайындайтын парламент депутаттары мен президенттікінен көп. Бұл Фемида өкілдерінің ешкімге жалтақтамай қызмет етуін қамтамасыз етеді. Әрі мемлекет басшысы өзіне дейін тағайындалған судьяларды себепсіз қызметтен босата алмайды. Болашақта конституциялық сот заңдардың, парламент қабылдаған, президент шығарған құқықтық актілердің конституцияға сәйкестігін бақылайды. Бұл кезеңде шын мәнінде осы конституциялық соттың судьяларының мерзімі президенттің өкілеттігінен жоғары тұру
parlament deputatlarının merziminden joğara turuğu ol tabiğı zandılık. Саяси өте дүрс шешим деп ойлаймыз. Конституцияга ұсынылған өзгерістерді қос палата бірден екі оқылымда мақұлдады. Құжат аномастикалық комиссияның сүзгісінен өтті. Енді мемлекет басшысына қол қоюға жіберіледі. Еліміз демократияға қарай нық қадам басты. Мемлекеттік құрылым түбегейлі өзгереді. Солайша біз мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың маңайына топтасып, әділетті қоғам құрып, ел байлығының халыққа теңдей бөлінуіне жағдай жасап, азаматтарымыздың әл-ауқатын арттырып, бейбіт те берекелі өмірдің орнығуын қамтамасыз етіп отырмыз. Депутаттар конституциялық өзгерістерді алдағы президент сайлауына дейін іске асыру қажеттігін айтты. Сайлау демекші, саяси науқан қашан өтетінін мемлекет басшысы өз жарлығымен жария етеді. Сосын екі ай ішінде өткізілетін болады. Назерке Абдрахманқызы, Марат Диханбаев, Досхан Қораз, Хабар 24. Мемлекеттік кеңесші парламенттің бірлескен отырысында қабылданған конституцияға өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заң жобасына қатысты пікір білдірді. Ерлан Қариннің айтуынша, реформалардың жаңа пакеті саяси жүйенің өзгерту процесін аяқтайды. Енді барлық негізгі саяси институттарда қайта іске қосу міндеті тұр. Оның бірінші кезеңі жолдауда жарияланған президенттік сайлау болады. Өзінің Telegram арнасында мемлекеттік хатшы бүгін парламент қабылдаған саяси реформалардың пакеті Қазақстанның жаңа демократиялық модельге көшкенін білдіреді деп жазды. Бұл модельде президент бір мерзімге қайта сайлану құқығынсыз сайланады. Оның үстіне бұл норма өзгерусіз қалады және қайта қарау мүмкін болмайды. Сондай-ақ конституциялық сот судьяларының өкілет мерзімі президенттік және парламенттік өкілет мерзімдерінен ұзақтау болмақ. Бұл реформалардың пакетін бұрын іске асырылған конституциялық реформамен бірге қарау қажет. Ерлан Қариннің айтуынша, жаңа мемлекеттік модель биліктің ұдайы ротациялануына саяси жүйенің болжамдылығы мен орнықтылығын қамтамасыз етеді және тұтастай алғанда мемлекетіміздің одан әрі дамуын тек демократиялық бастауларда саяси бәсекелестік негізінде баян етеді. Конституциялық сот судьяларының өкілеттік мерзімі 8 жылға дейін ұлғайтылады. Бұл жайында әділет министрі парламент палаталарының бірлескен отырысында ата заңға өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заң жобасын таныстыру кезінде мәлімдеді. Қанат Мусиннің айтуынша, конституциялық сот судьяларының өкілеттік мерзімі олардың тағайындайтын адамдардың өкілеттік мерзімінен асуға тиіс. Бұл әлемдік тәжірибе. Конституциялық соттың төрағасын және де 4 мүшесін президент ұсынады. Олар сайланады парламентте. Сенат 3 адам ұсынады, және де мәжіліс 3 адам. Бірақ оларға бағынбайды. Мәжілістің сайлануы 5 жыл, сенаттың сайлануы 6 жыл. Ешкім одан аса алмайды. Яғни қай жағынан болса да өте мықты, біздің нағыз заңның ең биік төбесінде отырған конституциялық сот болады. Сонымен ел парламенті президентті бір мерзімге сайлайтын демократиялық жүйені жақтап дауыс берді. Бұл норма расымен демократиялық жаңашылдыққа бастайтын қадам ба? Аймақ тұрғындары бұл жайында не айтады? Оларды да тыңдап көрейік. Бұл шешім жалпы дұрыс деп ойлаймын. Себебі президенттердің сайлау алды бағдарламалары жүзеге асыру үшін 4 жыл аздық етеді деп санаймын. Және де басқа да реформалар жасау үшін 7 жыл менімше өте жақсы мерзім. Әрине, бұл шешімді қолдаймыз. Қазіргі осы Қазақстанда бір реттік, яғни 7 жылға бұл жаңа Орта Азия мемлекеттерінің ішінде тренд, жаңа тренд деп Қазақстан беріп жатып. Бұл ең бастысы халық игілігіне, халық кәдесіне жарасын деп ойлаймын. Бұл тек қана Орта Азия емес, және постсоветтік елдер арасында жаңа тренд, жаңа саяси жаңғыру деп болады деген ойдамын. Президенттер шетелдің дәстүрі сияқты өзінің мерзімінде ауысып тұратын болса, елімізде өзгерістер көп болады. Өйткені бұл әрбір келген жас президенттер бұл өздерінің заманына қарай жұмыс істей білу деп ойлаймын солай. Кәдімгідей 7 жылда жаңа президент көп нәрсе істей алады. Сол себеппен екі қолмен қолдаймын. Негізі
менің өзім ойымша екі мерзімге өтілген дұрыс сияқты. Мысалы, Америка Құрама Штаттарында екі мерзім ғой. Бізде бір мерзімге бір 7 жылға ол аздау сияқты. Халық дейтін енді қолдап отыр, президенттің 7 жылға сайлану дейтін ол үлкен өзінің міндетін атқарады ғой деймін. 7 жылды енді аз жыл емес, не көп жыл емес. Президенттің енді өзінің ойлаған, мына алдағы қойған бағдарлама мақсаттарын жеткізетін олар. 7 жылға сайлану мерзімі туралы да жалпы осы бағдарламаны жүзеге асыруды да шынменде Қазақстанға оң өзгеріс әкеледі деп есептеймін. Мәселен, президенттер 7 жыл сайын сайланатын болса, 21 жылда 3 президент сайланады екен. Және де бір президент қайтадан таққа отыра алмайтын болса, онда президенттер жаңағы өзінің жұмысын тыңғылықты сол 7 жылдың ішіне сыйдырып жасап кететін еді. Бұл өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын мен. Только бір-ақ рет сайлансын, а екіншіге уже керек жоқ. Неге? Ну, потому что басқа жастарға жол берсін. Жаңа Қазақстан деп жатыр ғой. Мен жаңа Қазақстан болу керек қой, жастарға орын берсін. 7 жыл аз да емес, көп те емес, себебі қазіргі экономикалық жағдайларға байланысты президент өзінің дұрыс жұмыс жасауын көрсету үшін 7 жыл дұрыс деп есептеймін. Жалпы заманның ағымына сай болса дейміз ғой. Жалпы тек қана жастарды да ойлап, үлкен буынды апа аталарымызды да ойласа, шынымен де жақсы болар еді 7 жылда бір президент ауысса. 7 жылға бір рет сайлану бұл өте әділеттікке алып келеді. Шетелдегі сияқты әрқайсы өзінің уақытында кетіп басқа адамға жұмысқа мұрша беру керек. Орман өртінен зардап шеккен Әулиекөл ауданы тұрғындарын баспанамен қамту үкіметтің жіті назарында. Бүгін Қостанай облысына жұмыс сапарымен барған Әлихан Смайлов осылай деді. Премьер-министрінің айтуынша, жаңа үйлер салуға қазынадан 2 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Қазір құрылысшылардың жұмысы қарқынды. Әріптесім Талғат Исламұлы жалғайды. Оксана Абдиеваның жанұясы мектептің спорт залында тұрып жатқанына 2 апта болды. Алапат өртте жер үйі жанып кеткен. Барынан айырылған отбасы келер айда жаңа баспанаға кіретінін естіп қуанды. Әзірше жергілікті органдар өкілдерімен еріктілер қажет көмек түрлерін көрсетіп жатыр. Кормят хорошо. Ас суымыз жеткілікті. Әкімдік қызметкерлері еріктілер үнемі келіп жағдайымызды сұрап тұрады. Қажет киімдерді әкеліп берді. Жуық арада жеке бас құжаттарымыз дайын болуы тиіс. Азаматтарға алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Бірлік мөлтек ауданда 91 үй бой көтереді. Әрқайсының аумағы 100 шаршы метрден, оған қосымша 10 сотық жері бар. Бір аптадан астам уақытта инженерлік желілер тартылып, іргетасы құйылды. Қазір жаңа баспаналардың қабырғалары тұрғызылып жатыр. Құрылыс алаңында 13 мердігер мекеме жұмысшылары жүр. День принимается порядка 500 кубов бетона. Тәулігіне 500 текше метр бетон қабырғалары тұрғызылады. Құрылыс басында 92 арнайы техника бар. Жоспар бойынша үйлер 29 қазанға дейін салынып бітеді. Іргетасы монолитті, баспаналардың сырты кірпіш, газ блокпен қапталады. Точно это газоблок. Құрылыс барысын күнделікті түрде үкімет онлайн режимде бақылап отыр. Яғни ешкімнің жұмысқа салғырт қарауына жол берілмейді. Қажет материалдардың уақытында жеткізілуде жіті назарда. Баспаналар дайын болғасын жан жақта тексеріп барып қолданысқа беріледі. Бұл жұмыстар мемлекет басшысының және үкіметтің ерекше бақылауында. Енді біздің алдымызда тұрған мақсат осы жұмыстардың барлығын белгіленген мерзімде, яғни 2 айдың ішінде сапалы түрде бітіру. Бұл жұмысқа біз өте жауапты келуіміз керек. Әулиекөл ауданында жаңа үйлерден бөлек бөбекжай мен инсульт орталығы салынады. Бұл жобаларға қоғамдық қорлар қаржы бөліп отыр. Үкімет басшысы аймаққа жұмыс сапары соңында өндірістік кешендерді аралап, облыс активімен кездесті. Талғат Исламұлы, Руслан Жабаев, Қостанай облысы, хабар 24. Қазақстан халқына қоры Қостанай облысындағы өрттен зардап шеккендерге жәрдем береді. Ұйым басшылығы жергілікті әкімдікпен тиісті келісімге келді. Яғни баспанасыз қалған азаматтардың жаңа үйлері салынып біткенде қажетті жиһаз бен техника қор есебінен сатып алынады. Бұл туралы бүгін төраға Болат Жәмішев мәлімдеді. Оның айтуынша, жақын арада жауапты мамандар бөлінетін қаражаттың сомасын есептеп жариялайды. Сіз
с акиматом об этом договаривались, что біз облыс әкімдігімен келісіп тұрғындар жаңа баспаналарына көшкен кезде үй ішіне керек дүниелерді алып береміз деп келістік. Өйткені олар өрт кезінде бүкіл мүлкінен айырылғанын түсініп отырмыз. Әзірге берілетін қаражат сомасы белгіленген жоқ, бірақ бұл қаражат зардап шеккендердің барлық қажеттілігін қамтиды деген ойдамыз. Бүгін ұйым өкілдері қор жұмысының жаңа тұжырымдамасын таныстырды. Ол 6 санат бойынша жәрдем береді. Тізімде техниканы жабдықтау, білім беру, әлеуметтік қызметтер, төтенше жағдайларда қаржылай көмек көрсету сынды бағыттар көрсетілген. Айта кетерлігі, Қазақстан халқына қоры құрылған сәттен бастап оның шотына 150 миллиард теңге түсті. Қазір ұйым тізімінде 80 мыңға жуық донор бар. Олардың басым бөлігі жер қойнауын пайдаланушы компаниялар болғанымен арасында жеке тұлғалар да жоқ емес. Елорда тұрғындары сапасыз интернеттен әбден мезі болып отыр. Бас қаланың ішінде болсақ та өркениеттен алыстап қалғандаймыз дейді олар. Жауаптылар болса, бұған байланыс операторларын кінәлайды, ал олар бар жауапкершілікті жергілікті әкімдік пен тұрғындарға артып жүр. Қыркүйектен бастап интернет сапасын түзей алмаған компанияларға салынатын айыппұл көлемі 10 есеге өсті. Осы орайда тараптар бүгін елорданың байланыс сапасы нашар аумағында бас қосты. Мәселенің шешімін іздеді. Бағдат Мусиннің айтуынша, бұл түйткілді байланыс операторларының өздері тарқата алады. Ол үшін бар жағдай жасалған, тек шынайы ниет жоқ. Сондықтан бұдан былай талапқа көнбегендерге 4,5 миллион теңге шамасында әр 2 ай сайын айыппұл салынады. Ал байланыс операторлары станцияларды салуға тұрғындар келіспейді дейді. Халық ішінде мұның денсаулыққа орасан зор зияны бар деген түсінік бар. Сондай-ақ әкімдіктен де қолдау аз. Бірнеше енді осындай не бар, ақшам аудандары бар осындай. Тұрғындар радиофобия үшін базалық станцияларды қоюға рұқсат бермейді. Ол операторлардың бізге айтып тұрған мәселелер ғой. Бірақ енді мен ойлаймын, оператор оны шешкісі келсе шешеді. Оларға лицензия берілді, радиожиліктер берілді, салықтарды төмендетілді. Антеннаны қою үшін біз 100% тұрғын үйдің адамдарынан рұқсатын алу керекпіз. Ол рұқсат болмаса, біз онда бара алмаймыз. Біздің адамдарымыз радиация деп ойлайды, бірақ та ол радиация емес, ол радиоволна. Радиоволнамен біз күнделікті әр адам, дүние жүзінде әр адам күнделікті кездеседі. Радиоволна ол мобильный телефон біріншіден беріледі. Рим папасы Ватиканға сәтті оралды. Қайтар жолда тура ұшақ ішінде католик шіркеуінің басшысы баспасөз мәслихатын өткізді. Сонда папа тілшілері пулының мүшесі біздің арнаның тілшісі Жанат Эрнстті қатысты. Әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының 7-ші съезі аяқталғаннан кейін Рим папасы Франциск Ватиканға қайтар жолында тұра ұшақ ішінде көптеген журналистердің сауалдарына жауап берді. Қазақстанға сапарынан қандай әсер алды деген сұрағымызға ол қазақстандықтар өз елін мақтан тұта алатынды деп жеткізді. Санто Падре, грация миле перлясуа визита ин Казакистан. Қазақстанға қайран қалдым. Тәуелсіздіктің 30 жылында қарқынды дамыған еліңіз бен асланаңыз бар екен білгенмін. Бірақ өз көзіммен көргенім үлкен әсер қалдырды. 19 миллион азаматы бар өте үлкен әрі әдемі ел. Елорда жақсы үйлескен архитектурасы бар заманауи шаһар. Өндірістік, экономикалық пен материалдықтан бөлек мәдени тұрғыдан да даму қарқынына тәнті болдым. Бұл еліңізді көреген және діни құндылықтарды бағалайтын адамдарды біріктіретін мемлекет екенін көрсетеді. Қазақстан осымен 7-ші рет әлемге үндеу жасап отыр және бұл керемет. Сіздер өз еліңізді, отаныңызды мақтан тұта аласыздар. Халқының басым бөлігі мұсылман, Қазақстанда католик шіркеуінің даму деңгейі жөнінде де сұрақ қойылды. Рим папасы елімізде түрлі дін өкілдері татулықта тұрып жатқанына көңіл аударды. Кафедралды собордағы кездесуде жүзі шаттық пен қуанышқа толы католиктерді көргеніме өте риза болдым. Олардың мұсылмандармен қатар бейбіт өмір сүруі тамаша. Съезге қатысты бұл релятивизмді күшейтеді деген сында болды. Бірақ айтарым, ешқандай да релятивизм болған жоқ. Әрбіреуінің өз пікірі болып, өзгенің көзқарасын құрметтеп, ағайындар секілді бір-бірімен сөйлесті. Өйткені диалог болмаса, бұл надандыққа немесе соғысқа келеді. Бір-бірімен ауыз біршілікте өмір сүру маңызды. Өз дінімнен бас тартпаймын, бірақ керек болса, өзге дінді тыңдаймын. Бұл күндері бәрімізге бас қосып, діннің нағыз ажырамас мағынасын әлемге көрсетудің керемет мүмкіндігі болды.
Қазақстанға сапары барысында Рим папасы өз сөзінде қазақ халқының түп тамыры мен дәстүрін атап жүрді. Понтифик қазақ домбырасының даналығына құрмет білдіріп, ұлы Абайдың сөздерін еске алды. Бұл жөнінде біз дінаралық диалог бойынша папа кеңесінің басшысы Мигель Ангел Аюсадан сұрадық. Осы сапарында Папа Франциск президентіңізбен бірге әлемде диалогты ілгерілетуге мүмкіндік болғанына өте риза. Қасым Жомарт Тоқаев понтификке домбыра сыйлағанына қатты қуандық. Бұл оған үлкен әсер етті, өйткені домбыра нағыз асыл дүние. Папа қазақ мәдениетіне қарап, сіздермен диалог жүргізу өте маңызды екендігін атады. Рим папасы мінген ұшақты Қазақстанның қарулы күштерінің әскери ұшақтары шығарып салды. Су-30 үлгісіндегі екі ұшақ иллюминаторларынан тіпті ұшқыштардың жүзін көруге болады. Бұл журналистердің қызығушылығын туғызып, құрметті қарауылдың кәсібігіліне тәнті болды. Ал біз келесі репортаждарымызда бұл сапардың қалай өткені жайлы толық баяндап береміз. Съездің жабуында Рим папасы Франциск ашық көптеген дін мен мәдениет өкілдері тату тұратын халқымызды жарқын болашақтың үлгісі деп атады. Дін басшыларының келесі кездесулеріне тап осы жер Қазақстан астанасына қайта келуге уәде берді. Жанат Эрнест, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Ватикан. Белгілі мемлекет қайраткері, қазақ баспасөзінің сақа менеджері, парламент мәжілісінің депутаты Сауытбек Әбдірахманов пен түркология тарланы Қожахмет Яссауи атындағы халықаралық Қазақ Түрік университетінің профессоры Құлбек Ергөбек Түркістан облысының құрметті азаматы атанды. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды өңірге ерекше үлес қосқан азаматтардың сіңірген еңбегіне жеке тоқталды. Белгілі қоғам қайраткерлеріне халық атынан алғыс айтып, ризашылығын білдірді. Түлеген Түркістанның төріне келіп, ел жұрттың құрметіне бөленіп жатырмыз. Азына ұлақ еңбекті елеп ескеріп, үлкен баға берген облыстың құрметті азаматы, атағына ұйғарған облыс басшылығына рахметімізді айтамыз. Осы атақ үлкен жауапкершілік жүктейді. Оңтүстіктегі оңтүстерге куә болып, сол туған жердің жақсылығын